Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ком сағаты тапшыруының шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның қонағы язушы, журналист Захид Махмуди. Захид абай, исәнмесез. Исәнмесез. Захид абай, киімге қарап қаршы олалар, ақылға қарап заталар. Мына бу әйтем күп халықларда шул исәптен бізде де бар. Тышқы қияфет, тышқы киім. Сіздің үшін нәрсе ол? Ол сіздің үшін нинди де булса әһәмиятка ия ме? Сіз аның белән нәрсәдер испатларга күрсәтергә умтылганыгыз бармы? Данил әфәнде, беләсеңме, менә мин монда Нияз Акмалның бер шигыре белән җавап бирәйме? Нияз Акмалның шигыре ахыры менә бай дип төгәлләнә. Ни өчен безнең киим бездән кыйммәтрәк дибеме? Шуның өчен бүгенге көндә ул элек ярагандыр ул, әйе, халык ярлы яшәгән матур киенгән кешегә ох дип караганнар име, ә хәзер карамасың. Бик теге гади генә киенгән кеше дә, мәсәлән, име бик зыялы кеше булып чыгырга мөмкин име, бик матур киенгән кеше бик надан, бик кара кеше булып чыгырга мөмкин. Менә мин Германияда хезмәт иттем, име. Анда немец хатыннарын мин әллә каян аерып аладыр име. Алар шуңар гади киенәләр име, менә бер шакрымнан танып алалар. Менә инде безнең хатыннар килә башлый икән, инде алар матур туннар кигәннәр, бизәнгәннәр, анда кершәннәр сөткән, аларны инде без, безнең хатыннар килә дип танып аласың. Шуның өчен мин киемгә игътибар итмим хәзер. Шулай да әдәбият сәнгать әһелләре арасында шляпа киючеләр мин күп димәс идем. Мәсәлән, яһүдләрдән мин Михаил Боярскийны беләм, татарлардан Асаф Валиевны, сезне беләм. Заманында инде мәрхүм безнең Фәнзаман ага Баттал һәрвакыт даим шляпадан йөридер. Ни өчен шляпа? Ни өчен мәсәлән Батулла кебек папаха түгел, ни өчен әле түбәтәй түгел? Беләсеңме, мин моны шыраклы хәл дип тә әйтә алмыйм, мен. Моның сәбәбе бар. 2004 елда минем әтием вафат булды. Мин әтиемне шуның кадәр нык яратадыр им. Аны әлбәттә бөтен кеше дә үз атасын шулай ярата, ийме? Әтием вафат булгач, мин аның шкафында актарында мин дә аны киемләренә карап, җыштырасың бит, кайсы элеп куясың инде мен. Шунда минем кулыма бер аның шәпәсе килеп эләкте. Заманында мин шәпәне әтигә бүләк иткән идем студент вакытта. Шуннан соң әтине сагынып, менә шул шәпәне кие башладым да, аның рәхәтен аңладым, ийме? Беренчедән шәпә нәрсәсе белән рәхәт, ийме? Кояшлы көнне синең күзеңә кояш төшми. Яңгырлы көнне синең иңнәреңә яңгыр төшми, ийме? Менә костюмы синең куры була. Кыш көне кар төшми, шулай ук иңнәреңә, ийме? Җил бәргәндә дә шәпәңне шулай батырып куясың. Анда йөзеңә җил бәрми. Менә мин аның рәхәтен татырдым, ийме? Көтүгә чыкканда да, иткәндә дә миңа рәхәт шәпә белән. Яғни ол сізге практик яқтан, тұрмыш жағынан, бүтін яқтан оңайлы. Әйе, үшін Боярский кебек, анда башқа жерше кебек, міне айырылып тұр үшін, оның үшін түгі. Ол міне шулай кетті, мен енді міне 2004 жылдан мен шляпаны салғаным жоқ. Менде бит шляпалар бір ғана түрлі түгіл. Олар міне жиыла бастағанда, менің 40-тан артық шляпам бар. Анда теге Төньяк Америкадан кайткан шәпәләр инде, анда Американың үзеннән кайткан шәпәләр бар, миндә Англия шәпәләре дә бар име, Великобритания дип атыйк инде име. Шулай Италияны кылар да бар миндә, Испанияны кылар бар, менә Испания шәпәләре миңа бик ошый, алар калын үгез сирисеннән эшләнгәннәр. Аларны күрергә кирәк аларның. Яғни сез аларны коллекционировать итәсезме? Олар менен мына менин офисимда болсун, менин типографиямда болсун, мына мен койда булам, мына шундай менин шапелерим илинип туралар. Сиз инде бир кадар атыгызны эске алып кеттиңиз. Захид Борисович Махмутов. Эгер де Захид Бариевич булса, мен тиги айрым басым ясап айтмас идим. Борисович. Мына менин китапларда да бит Бариевич деп жазылган, эми китапларда. Мен атидан рөхсөт сурадым. Атием мен айтам, менә мин Захид Борисович дип язасы килми, мәсәлән, китапта язылган бит инде, Махмутов Захид Борисович. Шуннан соң әтиен рөхсәт алдым да мин Бариевич. Түнтәрдә Балтач районы безнең әти Түнтәр авылыннан инде, тумышы белән, чыгыш белән. Түнтәрдә үч Борис булганнар. Совет чоры үзегез беләсез, анда теге интернационал дип инде, менә рус исеме кушканнар безнең әтигә. Менә шулай киткән инде Борисовичлар. Бу интернационализм заманында барлыкка килгән исем инде авылда. Әйе. Менә шул Ленар дигән исем, мәсәлән, Ленин армиясе, Домир, Дозора сөйт мировой революции. Менә шуннан калган инде ул. Сездә
Тотар әдәбиятына мәхәббәт 8 яшлык вакытыгызда көтү көткәндә җәйләүдә тапкан бер сум акчадан башланып китте дип әйтеп буламы? Сез ул акчага бит кибеттән конфет пряник та алган булыр идегез. Әмма ләкин менә мин китап сатып алганмын. Габдулла Тукайның шигырьләр җыентыгын сатып алганмын, әйме? Әйткәнем шәти түнтәрдән әни бер баштан. Бу Балташ районы бит, әйме? Бір баш ол менім үшін бік яқын ауыл, менім үйрегіме. Оның матурдығы инеші, оның яқындағығына урманлары, оның жилеклері, оның шиклеуіклері, ол шуның қайыр үйрекке кіріп қалған. Менім бабам, менғыл бабам, білән мен пішен шабырға үйдейдейді мен даным білән, оның артынан еріп бетон білән су көтеріп болса дайын деймі. Ол ауыл менде шуның қайыр тәсіратлар қалдырған, мұғайым менім мені бұл сәнғатке, мені шиғырге, язуға, болған мұхаббаты мені шуннан башланғандыр. Бір уақытта мен әбі мені қозылар қорыға деп жіберді бетіне. Кетмегендер мешітке деп. Көпір янынан ғана түсіп барғанда қарайым бір тәңке ята. Бір тәңке алдым да мен анда бұрынғы кибет енді ол, бинасы бұрынғы енді ме, Бекматурына кибет, анда китаплар да сатылады, азық түлік арасында енді. Шуннан соң мен Ғабдулла Тоқайының шиғырлар жиынтығын көрдім де, апа, мені беріңіз, нақ бір тәңке тұрады дейді ол уақытта, ол китабы ма. Шуны сатып алдым. Ол уақыттар мен оқи білмедім, ол уақыттар мені жидігін әйәші әрі, мені июль айында ғана толды, 8 яш. Анары мені сентябр айында оқырға кеттім, бірінші сеніп қайыма. Мені шул китапны мен әлді қадірләп сақлайым, сипап қына тұрам ол китапны. Яғни ол сіздің үшін әліп бақ кіп болған енді? Ол әліп бақ кіп кінәті, ол менің жүрегіме яқын китап. Мен оны аңлатам, менің бала шағымның бір еткәрі, бір қатиресі болып тұрау. Захит абай, сіздің үшін бала шақ, ол қашан түгелленді? Ол болды мы сіздің, ұзын болды мы бала шақ? Мені, әйе, бала шақ менің үшін әті вафат болғаш тағымланды. Мені әті... Неше еште? Мені ол бақытына 44 болып шыға, 44 яшта болып шығандыр енді, емі? Яғни сізді, сіз әлі 44 яшқа қадар? Мен өзім болашақта, язушының қошан, ол бір қошанда үлкен әйгені жоқ. Әгерде язушы үлкен әйіп кете екен, ол болашаға болмайкен, ол язудан тоқтай. Міне әті өлгешінен соң қарары әті кетті бет. Қазір мен өзім әті болып қалдым дедім мен. Міне шонда енді менің болашағым кетті. Қайбір мәселелерге жетті қарарға уақыт жетті деген фикір туды менде шу уақытында. Сіз шығыр поэмаларда, хикая повестьларда, романнарда, драма әсәрләрдә язасыз. Сіз заманында газета журналларда да, радиода да эшләгәнсез. Сіз бүген шәхси газеталар чыгарасыз. Сезнең киностудиягыз бар. Сіз кинода төшәсез. Сіз авылда мал туарда асырыйсыз. Кем сез? Дуслык кинотеатрында дип әйтегенде, Дом дружбы народов дип атала. Шунда безнең «Ломбард» деген бірінші фильм көрсетілгені. Шонда біздің язушы Фәнзаман Абай Батталда келгені шоң қарға. Шол фильм сиянысындан соң енді Фәнзаман Абай шықты да, «Зохирулла, кім сен? Сен гениальный артист ма, гениальный язушы ма?» дейді, емі? Шолай тіріп, юмор біліңін айтты, емі? Дұрысыңын айткенде, мен енді еш уақытта мен өзім артист болар ақайланғарым. Ләкен шол уақытта язу да мені тартты. Міне, язу көбірек тартқандыр енді. Шонан соң мен қалемге алынып, шақтыған әсерлер яздым енді. Сіздің міне бұл артист болуға қиялдануыңыз кетірді ме мәдениет сәнғат институтына? Дұрыс, әйе. Міне, нәк міне шол мені кетірді енді мәдениет сәнғат институтына. Неше деп айтуға керек? Мында бит Бәлкі сізге әлі артист болып кетерге, бәлкі әлі ол уақытта жерлік болмағандыр? Жерлік бар ол уақытта. Біз енді мәселен мені мәктепте уақытта бік көп спектакльдер қоядырық. Ол спектаклерді мен бош ролларыны мен башқарадырым бүтінісінде. Заманда мені биология оқушысы Солих Жанабы қатты байды. Зохидулла, сеңа өскәш Ғалиасқар Камал театр артисті болыра керек деп еткені, еме? Дұрысы қатуыр келмеді кәнші. Лекен мені, мен енді шоқты роллер башқардым бір сөйлем. Әйтік мәселе мені, 2000-ші иылларда бізді Скорый помощь, Ошығы жәрдем деген киносериал түшіріле башлады. Мәскеу өлер келіп түшіріле башладылар, еме? Бірінші серия ол менен башана, мен машина салонының ортқы кәнефейінде отырып тұрам. Мен анда сумшеті, шәхәр құжасы ол, еме, фильм мені өтірудің башана.
Анары мені әлі мені екінші тапқыр өтірелер. Бұ жаза фильмінде. Біз аны дубляж жасадық, біз аңар тәржіме еттік еме. Міне шушы жаза фильмі біздің Кавказда кино маяк холықара конкурсында бірінші орын алды. Міне шонда айтып ұзым әлі. Әміне қар енді біз яңадан 5 сериялы фильмға сценарий жазылды. Оны Фәнис Камал жазды. Ол сценарийін оқығаш, мен дүрісін айтым, бік сүйіндім, менім артымдан, менім дауамшым бар екен әлі деп. Ол шының қар бұрмалы-бұрмалы әсер. Мен айтым, олым, мен айтам, мен ғымыр бойы жазып та, әлім мұның қадар бұрмалы сюжеттар жазып алғаным ең ғойымы. Мені анда енді мені үшінші тапқыр өтірелер енді. Захит ағай, әгер де бүгін елде күшілі цензура болса, сізнің қойсы жазған әсерлеріңіз деп айтайық, қойсы түшірген фильмдеріңіз шыға алмай қалған болар еді. Біз бетінде екі шүрбалалары. Хатта үш жүр баласы мені деп соны мен өз бізді. Бірісі ол совет жүрі, октябрят, пионер, комсомол. Мені екінші жүр ол елді сов жиллер есіп кеткен күнлері ме? Біз озатлықны тотыған бұын. Мені шол озатлықны тотығашыннан соң бізді цензуры... Мені менде шақсан цензуры дегенлер шай. Мені менде сәуелі мен шоны язам. Бәлкі келешек бұын, мен дейір, әгерде нәрселердіктігі қысу нелері бошанса, елден ендейір зәқәр жиллер есе бошанса, кішеде ол цензуры деген нәрсе барлыққа келер, бошқа кішеде, ләкен менде цензуры қар барлыққа келе алмай. Шынки мен, мен әші елде соп жиллер есе бошлағаш, әйтәсі келген сөзлерімді енді язып қалдырдым. Яғни, сіз цензуры ол қадар йоқ деп есептейсіз, қам сіздің язған әсерлеріңіз бүгінгі күнде, олар цензураға лекмес еді деп ойлайсың ба? Цензура қазір бар ол, керісінше бар қар цензура. Лекен ол совет шырындағы кібік, мені бұл әсерінің шығарғары мүхір суғып шығар өтугіл. Қар цензура ол цензарны біз көрмейбіз. Цензар көрмейшегіне шиді. Мені елгіш бір нәрселер яздың, сені экстремизмді қойыпларға мүмкіндері ме? Әдік мәселі мені фәлән түбәкті тотар мәктәбі ек, тотар мәктәбі ошырға керек деп әйтсәң де сені экстремизмді қойыпларға мүмкіндері ме? Yoksa mene biz bitinde... Yani yol var ama lakin başka formada. Başka formada, iyi. Lakin toğında hayleklerek, toğında mekirlerek formada kar. Mene biz eyti biz cenzuru var, cenzuru ol devlet tarafından tışkı cenzuru da beytik. Şu vaxta bir tane kişinin işke cenzurusu da bulur atı iştir. İşke cenzuru yani nerse yarayı, nerse yaramı nindedir şamala o da beytik. Mene o sizde var mı? Hem siz üzerinizden işke cenzuru bilen yeş bahaske kresiz mi? Мені сіздің әйті, күңілігіз әйті, мұны языра керек. Екінші яқтағы цензурығыз әйті, яссаң, бұлай боларға мүмкін. Бәқі сәршасын бұсыз? Мені, білесіз мі, яза білмей тұрған күшінің, оның күңілінде, мені цензур, яғни редактор дейбі отығындағының, редактор еме, юқ. Ол білмей, нәрсе язғанын бар графаманлар қар, мені заманында Санкт-Петербургта енді революцияға қадар Мамонтов деген кінәз болған. Ол күн сайын роман жазып жатқан. Күн сайын роман жазған, графаман. Бізде қар графаманлар нық көбейді. Мені оларда цензор жоқ. Ә, шын жазушы, шын жазушы. Біз оны, әйдегі цензор деп етмейік, редактор деп етмейік. Нәрсе ярай, нәрсе ярай. Шын жазушы өзінің нәрсе жазғанын біле. Ол біле аның. Бүгін шықмаса ол ертеге шыға. Ертеге шықмаса 50 жылдан шығашағын біле, 50 жылдан шықмаса 100 жылдан оның соңдайлы тарихта қолашағын біле. Шоның үшін яза білген күшінің, оның редакторы әйті, сен жүнді әсәрі язасың мұ? Холыққа керекті әсәрі язасың мұ? Міне цензорың сенің, міне редакторың, шолай деп әйті. Әміне әйе, шубәйбіріне, менің бір қошанда шубәйбірге алынғаным жоқ, менің қойсығын әсәрімеген алсаң да, әнда әр уақытны фәлсәфе. Фәлсәфе болмаған, яғни бұрмалы-бұрмалы сюжетларға құрылған әсерлер де менде бірнесе, бірнеңдей құрмет де ұятмай ме, шынки олан ғымыры, мені бүгін ол популяр, ертеге ол ұнтыла. Әлі біз бұл темаға әйленіп қайтырмыз, Захит абай. Әлі бар біт изоп білі деген әйбірді, язушының ұсталығы, яғни ол аны шул қадар түріп язырға мүмкен ол фикірлерін. Аны енді нендер бір анда чиновник деп әйтік, бір ұқып шыққандағына, қорап шыққандағына нәрсе тілегенін абайлап та бітірмеске мүмкен. Қатырлесіз болса керек, мұндан бірнеше ел әлік Парижда шығушы Шарли Эбдо юмористик журналыны
Мухаммед пайгамбарга карикатура жасаган үчүн утлу куралдан отуп чыктылар. Мине сангатта, адабиятта деп айтык. Тагын нерсе үчүн кишини мине шундай дәрежеге жеткерген мүмкиндер, отуп үтүп үтүрүп кетирген мүмкиндер. Ондай хәлләр булмасын дип әйтәм мин. Мине Францияда булган бу хәлләр безнең бар өчен дә гыйбрәт. Әлбәттә, мине пәйгамбәрләр турында, пәйгамбәрләрне хурлап, манда мыскыллап, мине шундый рәсемнәр ясау, мин аны хупламыйм андай әйберне. Әмма ләкин аның өчен кемнедер үтерергә кирәк түгел дип саныйм мин. Ул кешенең үз намусында. Мине кешенең намусы була бит. Мине заманда Батулланың әйткәне бар. Рабит Батулланың. Заманында мин бераз гына инде башка диннәргә ерәк карый идем, үстәнерәк карый идем дим. Менә хәр мин ширкәүгә дә хөрмәт белән карыйм. Ул да Алла йорты, дим. Ширкәү, мәсәлән, рус халкының һәм башка менә христианнарның ул изге йорты, шулай бит. Мин аңа хөрмәт белән карыйм, чөнки аларның изгесе. Менә без дә бит инде, менә без ислам кешеләре, ислам дине кешеләре бит инде, без инде әлбәттә үзебезнең мәчеткә карарга тиеш бит инде. Мин менә шулай, без шулай яшәргә тиеш дип уйлыйм мин. Ягъни дини толерантлык һич иксез безгә бик кирәк. Чөнки бу дини менә каршылыклар, дин аркасында чыккан сугышларның без нәрсәгә китергәнен үзебез дә беләсез. Әйтик, мәсәлән, менә якын көнчыгышта менә нинди куркыныч хәлләр бара бит инде, дими? Заһид абый, сез шулай нәрсә турында язмас идегез, мәсәлән, үзегезнең әсәрләрегездә дип әйтик. Әлләйне андай шикләү юкмы сездә? Менә миндә беләсең нәрсә? Кайсы темага кермәс идегез, бәлким, мәсәлән? Менә мин кемнедер, менә нәрсә өчендер мактап язмасыйм. Менә мин мәдхия. Әйе, менә минем кемгәдер менә нәрсә өчендер махсус рәвештә мәдхия җырлаганым юк бер кашында. Менә андый эшкә мин бармасыйм. Әйтик, мәсәлән, бик кирәкле кеше булса да, миңа нинди зур эшләр эшли алырлык кеше булса да, менә мин андый әйберне, менә шул кешегә, мәсәлән, яисә шул нәрсә өченме, мин мәхия язмасыйм. Захит абый, ни өчен сез узган гасырның 80-90 елларын аеруча сагынып искә аласыз? Эх, менә шушы чырга әйләнеп кайтсаң иде дип уфтанган вакытларыгызда була. Әгәр дә карасак, 1980 еллар ул бит әле сезгә ул вакыттан ибары 20 яш. Бәлки сез менә шушы яшьлек чырын гына сагынудыр бу. Әллә башка сәбәп бармы? Беләсезме, менә ул заман кайсы ягы белән кызып куйды. Ул заманда радио менә ишек алдына чыгасың, ишек шарт-шарт ябылып кына торыр, еме? Бу Татарстан радиосы ул вакытта инде бердәм. Татарстан радиосын гына мисал өчен гына алайым. Язучы керә, язучы чыгып китә, артист керә, артист чыгып китә, еме? Җырчы керә, җырчы чыгып китә. Ондагы аралашуларның шуның кадәр кадерле икән, шуның кадәр файдалы икәнлеген мин аны аңлатып бирә алмыйм хәзер сезгә, еме? Ул елларда без кемнәр белән генә аралашмак? Мәсәлән, мин миңа Гомәр Башировны күреп калу, аның белән сөйләшеп утыру бәхете тиде, еме? Шул вакытта Гариф Ахунов белән без нык аралашып алдык, еме? Нәби Дәулине күрү бәхете тиде миңа, еме? Бик күп шәхесләр белән аралашырга туры килде. Менә бернинди академияда да ондый белемне, ондый тәҗрибәне алып булмый. Әйтик, мәсәлән, менә мин әрбитәле тәрҗемә эшләрендә шөгыльләнәм. Мәгариф нәшәрә өчен мин шактый гына китаплар да тәҗрибә иткән кеше. Менә Рәис Даутов дигән безнең зур тәрҗемәчебез бар иде. Рәис Даутов мәктәбе ул шуның кар көчле иде. Хәзер андый тәрҗемәчеләр бар, менә ул, мәсәлән, Султан Шамси, ул аның мәктәбе, име? Тагын бер ничә кеше безнең бар, бетте шуның белән тәрҗемәчеләр. Һәм әле Рәис Даутовның мәктәбе, менә Султан Шамси миңа бирде шушы тәрҗемәне. Тәрҗемә бит ул бик катлаулы әйбер. Захит абый, сез әйтәсез, менә аралашу көчле иде дибеме? Ну, аралашу хәзер дә бар, хәзер бит. Телефон аша күбрәк. Юк, хәзер аралашу юк. Менә Татарстан яңа гасыр радиосы ишек алдына керәсең, анда сезгә 40 маса 40 документ күрсәтергә кирәк. Мин фәлән-фәлән, менә шуның янына килдем дип. Әле 40 маса 40 ишек аша узырга кирәк, еме? Бездә алай түгел, безнең ишекләр иркен. Ачыла, ябыла, ачыла, ябыла. Бәлки һәр нәрсәнең үз чыры диләр, бәлки аның чыры шулай булган, хәзер инде башка заман. Менә шунда шул хикмәт. Менә шунда шул бөтен хикмәт.
Мене бізін шырыбыз ол әдем баласын. Алтын шыр деп искаласымыз. Әйе, мен қотын қайтам. Қотын. Мене бұл 80-ші иылар, 90-ші иылар. Искалам да бұл, мен айтам, әлі соташу болды мекен, матур соташу болды мекен. Ондағы шәхісілер, ондағы оралшылар. Қазір бейт, қойсығына редакцияға келіп кірме, анда қолық юқ. Мене анда қызметкерлер ұтырған күндер, шлер анда қойсы компьютерда ұтыра, қойсы өз білесін дәрсер ұлап ұтыра. Лекин мене... Тұрыдан тұра аралашу? Әйе, әлек мене қозан ұтларына келіп күресін, шыплап тұлған язушылар. Нейінде ғана язушы ғанда, еме? Ешленші ұл вақытта, ешленшіға келіп күресін, анда кімнергіне нейінде ғана язушылар ұтырмай, еме? Бүтін редакциялар қойнап тұрады, радио хам телевизия қойнап тұрады. Қазір мен ондай нәрсені көрмеймін. Сіз бітәлі пенсия яшына жетмеген. Аллаға шүкір. Міне, қортлық ол сіздің ішін нәрсе. Сіз аны нендер шип шықпа білен қоршы аласыз ма? Енді мен сізіні тезірек менің пенсия яшы жетсейді деп, ұтыратырған кіші деп ойламайым мен сізіні. Нәрсе ол сізге қортлық? Сіз аны күт өсіз ма? Әлі енді язмаш, нешік язылған болса, шулай болыр деп, ағым оңайына баратырған кіші ма сіз? Ойландыра ма? Міне, мені нейді кішілер шоқ қаттырады, ей ме? Келешекте пенсияға, ертерек пенсияға шығасыларын ұйлап, сәлеметлік үшін зиянды прайыз осы да үшілерін кішілер мені шоқ қаттырады, ей ме сірәне ме? Ейсе, тезірек пенсияға шығыр үшін Сібір яқларына кетіп үшілер кішілер шоқ қаттырады, мені, мені, шулар мені шоқ қаттырады, ей. Бұл кішілерден ендегер, мені, яшау ғына, мені, сулау, ошау, ішу, ұйықлау деген мақсатқа. Қамырыны қысқарту, тезетту маңында тезірек? Әйе, әйе, тезетту. Енді пенсияға, яш уақыттар біз пенсияға шығы тұрында ойламын едірек. Мен қазір де пенсияға шығы тұрында ойламын. Лекін қортлықты мен не сәйіп қалу айтам. Аллаға шүкір, мен мені шуқшы яшқа келіп жеттім, деп емі? Менің, мәселен, 20 яшта, 30 яшта, хатта 40 яшта ойлаған қойсылар фикірлерім, ойларым, қиялларым шуңқа шуб әйбіл болып тұйыла. Мені мен шуқшы 58 яшты басқыш көздігінің қорағанда қазір, еме, мен өзен бәқітлі кішейіп сөнім. Мен бі көп нәрсәріні оңлам еш кетіп барған болырайым, ерте кетіп барған болсам, еме. Бі көп нәрсәріге көзім ашылды, еме. Қой бір әулер, ой тішім құйыла, ой шешім құйыла, ой үзім бұзыла, деп, тігі, бік ауыр қалда именіп қалалар бетен, еме. Әмі керешінші, сауымы менім, қортлығым, ләкен сен әлі ерақтарақ бұл, деп, яшарға тұрышам. Сіз ижатығыз білен, комикта сіз, сіз лирикта, сіз драматикта, сіз философта, әміне шәқси тұрмышта, мен шушы ижаттағы сифатларының қойсысы сіздің үстінлігі еті? Мені білесі, мені менің қотымның шонды сөз еткені бар. Қортым, әгер де сен жүйлер білен ешемеген болсам, мені бұ дүниеде ешеуінің мәғнәсі де қызығы да болмасы еді. Бірі тыныш қына, яқшы ғына кіші білен ешесен деп. Мен сені жүйлер болған үшін яраттым, дейді, еме? Мені бір язушы менің тұра қатта язып та шықты, еме? Зоқитке аңа иксін де үйіп берген, жүйлерлікті де талантында, деп, еме? Мені, неше тәсіңе, шуай осалған табиғат тұрафынан. Менің бет, шул қоқта шығыр да бар, еме? Сөтерге ұйласағыз, кириден жиясығызды ұйла, деп. Мені шуай табиғат мені ұйлап тапқан. Яғни, мұнда жүйлерлік дегенде, бұл юмор, Бұл яқшы мәғнәді. Яқшы мәғнәді. Әйе. Міне, мәселен, оқылы кіші бетінде... Тұрмышқа нешіктер міне юмор аша қарау проблемаларға? Шулай деп ойлара керек ме? Әйе, Аллаға шүкір, бір қошанда, нендегіне ауыршырларды да мен түшінкілікке берілген болмадай ме? Әгер де біз түшінкілікке берілген болсақ, Мәхмуд фильм барлыққа келмеген болар еме? Әйткен ішем мен шундай дәрежелерге. Біз бетінде неше жыл мүсілман кино фестивалінде қатнаштық оңышлығына, әлі ұзған жылына қызыл кілемнен отладық еме, тонылған донлықлы артистлар білен, енді Мәскеуінің хәттәне бриллиантовый рукада ойнаған Светлишина білен де тоныштық бидейін шында еме, Марат Башаровлар білен. Әгер де біз түшінкілікке берілген болсақ еме, өз типографиясында тезгіне болдырмаған болырайық. Бүгінгі күнде бит, көп кіне ішмекерлер 80-ші жылларда нәқ міне шушы тоталитар шұрда ішленген станокларда шейлер. Біз ол бит жемірік станокны алып қайтқанда мен ойладым, ей, металлам түйіп қайтабыз енді біз, нешік ішләтті жібересі болады деп. Аллаға шүкір, Көкмарада шуның қайыр оқылы кішілер бар екен, еме, немен әшінді ішмекерлеріне білем, 70-ші иылардағы станокларын ішәтіп жібереләр, үрі аң айттілер, иттірелер.
біздің тотар кішісі ғұмымен оқылы кіші, тұрыш кіші. Захит абай, сіз матбуғат қам телевидениеда өзегіздің нешіктір міне қолыпқа бігік ұятышы бітмеген, стандарт болмаған фикірлеріңіз білен істе қолған кішілерінің бірсі. Міне шол фикірлерінің бірсі фахишелерге дәулетке салым түлетірге керек файдасы зор болыр иде. Бұ дәулетке салым түлетірге керек дегенде, файдасы зор болыр дегенде, бұ бізді фахишелер көп деген мәңденде оңлара керек мәміні. Әміні біздің томашашыларға айтып та тұрасы ең, әне, қозан ұрамларыңа шығыз, анда басып тұралар. Мәскеу тұрасыстанға шығыз, анда басып тұралар. Әніге біз еме өзі үстерген помидорны шығарып сота тұрған, өзі бейлеген ұйықны шығарып сота тұрған әбілерге семінамында әбі сотарға тиіш түгіл, сенің дәулеттен лицензиін бұлырға тиішті бейлерге тиіш. Біз мені шулардан солын түлеттірге тиіш дәулетке. Мені шулар түлесіндер. Екінші фразығыз, шулай оқ, қатын қыз темысына біраз яқынырақ бары бір, тотарлықта көп қатынлылық рұқсат етуге керек. Балалар көбірек туарға тиіш. Яғни біздің милләтнің сон яғынан сақлап қалуда көп қатынлылық қана құтқара алыр ма? Білесің мен, мен тойының ұнықтасы тапшыруында бірақ мүшілі фикір еткенін. Бошта жігітлер бір қатын білен ешерге үйрені күзәлі деп. Бізді біт мені үйренелер де, екінші күнін ойырышалар. Бір қатын білен ешей олмай тұрған ирілер, нешек енді бір неше қатымда ешерген мүмкіндер. Не ешеп қорасындар олар? Исан қолаварлар мекен? Біздің тотарда ғымымен көп қатымлық дегендер сау ол бек сирек болған. Міне қазіргі күнде, қазіргі заманда, екінші, үшінші қатым болып ешерген тілей тұрған қатым қыз емі, я ол жүйлер бұла, я ол ауру бұла, я ол, мен дейір міне тұрмышта шорасыз қолған кіші болып шыға. Міне мен шулай деп ойлаймын. Шулайда сіз көп қатымлыққа қаршы түгіл. Әгер де еші олай екен, көп қатымынан, ешесін, еші олса. Аны зақымлаштыра керек ме, жоқ ма бүгін күнде? Бүгінгі күнде мен бошқа нәрселерді зақымлаштырайын. Міне шулық. Міне мәселен, мен әгер де жоғары орында отырсам, мен айтырайын, кім нәрсе бұлдыра ола, нәрсе елсі ола, нәрсе жетіштіра ола, міне сізге жол, міне сізге ұрамның бір пішмағы деп айтимысың, анда башқа жерлеріні сотығыз, рахатланып ешегіз деп айтырайын. Солымсыз ғына. Солымсыз ғына. Міне біз енді бірне қадар милләт турында еске алдық, тәрбие һәм тіл турында да. Сіздің шулай оқ бір шығышығыздан алынған фразы, тіл ол ең бірінші ширатта, міне ғойләде бұлырға тиіш, ғойләде сақланырға тиіш деген фикірді. Шулы уақытта біздің шуақты бір қотлан білгішілер бар. Ғойләдегі тілін сақлау ол татар тілін ош бөлмесіндегі тілгегіне әйлендіріп қалдырға мүмкін деген фикір. Білесі нәрсе, бұл қора шырлар үшін әйтілген. Міне дәртмәндің шоңды шығыры бар. Ватан кетер, сүт қалыр. Ватан кетер, сүт қалыр. Ватан да кетерге мүмкін. Мәктәпләрді де ауып өтірге мүмкіндер. Тоташан мәтбуғатны да тыярға мүмкіндер, еме? Ләкен әлі біздің тотарының ғойләсі бар. Міне, неше қора күнгі қолырға тиішті вариантын сіз көз алына тұтып айтасыз ма? Әйе, бұл қора күнгі... Бізде бір қора күндер көп болған. Міне, тотар тілінің бұйтаның өзінің мәтбуғаты болмаған, шылай бетейін деймін, ғана телевизия радиосы болмаған, әлбәтті тілі бет ғойлі соқтап қалған, ғойлі. Әгер де Захит абай, міне бүтін тотар ғойлілерінде де, бүтін тотар ғойлілерінде, тотар тілі болса ғойлі бұл ғойләдегіне болса да нашар болмасы еді менімше. Неше көлесіз? Бізді бітәлі ғойләлерің неше процентіғына ғойләді тотарша сөйлерші? Мен бұл сұрауға ирақтанырақ келіп жауап берейін. Заманда бітейін милли қаракетті торқалу шыры башланды. Зәки обай бір яқтан, бір яқтан Фәузия Бәйрәм обай ма. Хәтір күнінде мына шы милли қаракетке келген шушы қатыр күнінде келген қолық енді екіге бөлінді. Бір соның Фәузия білен Фәузияге еріп кетті. Озатлық, озатлық деп кішкіра-кішкіра, екінші соның Зәке абайға еріп кетті. Барысы да Құл Шариф мәшітті мейдан шығында ұшыраштылар.
Шунда бір мұлланың әйткен сөздер қатырды. Міне әбилер апалар, обилар, әйтігіз әлі. Міне сіз озаттық деп кішкіріп үйрешті, емі? Сіздің қойсығыз, өзігіздің бауларыңызды, ұнықларыңызды тотар мәктәбіне берді. Көп мұқалы ағарасына бір-екі кішігіне қол көтері. Міне тағыны мені жауап бергіз әлі. Сіздің қойсығыз тотар шәкәзі журналлар алдыра. Тағын бір-екі кішігіне көтері. Тынлық. Хәм шұрнасың бұ абзи әйті, шушым олла әйті әйме. Сұң жәмәғәт, сізге тотар шәкәзі журналларға, язылырға, мәске ұқыма шау етәміне. Сізге башқа нәрсәлерге мәске ұқыма шау етәміне. Озатлық бұл жәмәғәт әйме, біне, Даниэль әфенді, ұл міне мұнда үректі болырға дейш. Міне, ұрамда озатлық деп, оқырып, қышқырып үріп кіне әйме, озатлықтың йоқлап болмай. Озатлықтың ең бірінші ратта біз ғойледе йоқлап шығырға дейш. Міне, менім ғойлемді, русша сүйлешу деген нәрсе жоқ, бүтіндей. Міне, оны қалар менім, қайтып біразға русша пупалай башлағандар е, мен оларны пішмақ қабыстырып қоям, әлбетті ұзаққа түгіл, 20-30 секунд қабылсын, еме? Қызларым, бабаларым, сіз мен оңладың, оңладық, бабай. Ошарға отырғанда, міне, бұл тотар шәнішік бұла, міне, бұл ризық тотар шәнішік бұла, мен бүтін соңлатып сүйлеш бай. Міне, менің қызларым, рус мәктебінде оқилар, әйе, мұнда қар софт тотар мәктебі бітті ол, Қазанда да. Лекен ол тотар шашиды ошайдан. Тіліне ең бошта қойды соқтары керек. Бит қазір еме сір түгіл, қорқыныш қал. Есімдері атап тұрмайым. Бик көп язушыларының болалары да, ұнықлары да қар ұрыс жағына сүйлешеді. Тотар тілін бүтінлей білмейлер. Міне мисал үшін бір язушының туғаны мен сүйледі. Заманда менде бір кітап бар, анда Головина деген индоның авторы еме, анда жүмлесі білен әйтіп берем. Бабалар үшін шыққан кітап, анда жазылған. Татары даже с виду были страшные, екі нұқта еме, глаза маленькие, рты большие деп еме. Міне шушы әсеріне, мұның шушы язушының қотыны өзінің баласына оқыған енді кеш білен еме. Күндерден бір күні бұлар қойтып барар екен, не білен енді, отасы білен енді, шушы язушы білен. Тігі бала көрген де өзбектеріне, өзбектер бір қызық көзлі. Папа, смотри, тотарлар келеді беме, қышқырып жылап жіберген. Міне шундай ғибратлы хәлдер де бар. Міне сіз бірне қадар айтып өттіңіз, ауыл, біз бүйтінде айтамыз, ауыл біздің милләтнің негізін тұтушы ұшақ. Сөзде жоқ. Сіз бүгінгі күнде ауылда актив жасаушы жазушылардың бірісі. Қазан білән Никарада сіз жасайсыз. Сіздің көзіктен, сіздің енді көз алдында, бүгін ауыл міне шушы миссияны өте ала ма? Неше күн бүгін ауыл? Бүгін ауыл бик ауыр хәлде. Бик ауыр хәлде дегенде, бұл сіздің тұрған ауылға ғана қағыла ма, әлі жақын тиді ма? Жоқ. Жиылған образ ма бұл, жиылма? Бұл жиылма образ. Міне, бигірек те район өзектеріне жақын тұрған ауылларда, әйтік мәселен, қаркеже де осырамайлар, тауық та осырамайлар. Қазір ауыл қатындары шуның қадар шәһәрлеше бастады. Оның помидоры да, жұмыртқасы да, иті де, сүті де кибітте өсе алар үшін. Кибітте жетіштіріп дүрісі де. Бізде хәтті кәже осырамай тұрған қатындар бар. Міне, біздің манзара сауылын алайық қазір. Нұрминке инеші бойында үш күні кәже бар. Бірсі менің көрші Найленікі, екіншісі көрші Бадықныкі, үшіншісі менікі. Бітті. Әбит әлі олар нендей сүт ішкенлерін білмейлер анда. Білген бе шәбет енді біздің сиырларының 80%-қа жақыны Россия тұрында сүт бар, әйме? Лейкоз білен шерлі бүтін сүт, әйме? Ол бе шол лейкозлы сүттен үшіне, неше құрық, неше олалар мекен алар, міне шы сүтіні, сүтлі ризықларыны. Әйтік мәселе міне, Вятка оланынан мен тауықлар сатып алғаным бірақ, әйме? Оның құйрығы да қойда екендегі көрінмей, бошы да қой екендегі, ішіктікте отырғандар, міне тәгәрәп үйділер, аяқларына баса алмайлар. Міне шуның бірсін суы бошап қараған и қотымдан, тәмлі әйешінен да бик, неге тәмләткіш солған кібік. Әмін сіздім, мұнда бик көп антибиотик тұтыралар еме, ләкен міне шушы тауықлардан, тауықларға кірген антибиотик шул жұмырқаға көшмей міне. Бұларға демек біз антибиотик ошатамыз. Юмұрқа білен. Жер кішісі, атар кішісінің жерден айырылы, ол бетін жерден айырыла, тілден айырыла, ол бет параллель бара түгіл маңнары? Міне олар бір-бірсіне бейленген шоу. Міне
Мин Кукмара районы турында не сәйбейді. Мені өзімнім район тұрында. Аллаға шүкір еме, Кукмара районында бік күшілі фермерлар еме. Біздің хакимиетті бік нық қойғырта еме. Олар турында, шмекерлер турында. Уңышында шәпкіне, ерісігіне олар. Мында мен тулайым холық турында сөз бара. Мені холық. Күн күліші. Әйе, фермерлар біздің игелер, жиялар еме, уралар деген кібірек еме. Ләкін міне, холық бит. Біреулер Мәскәуге кетелер, біреулер керіштігі көпірін түсірге кетіп баралар. Ишсіз йотмаушылар да бик көбі ме? Ләкін жерден ойылған халық. Міне мен қойбір ауылларда болам, урамы білен тәрезеде ұтлар йоқ. Енді бұш йоттылар. Бұ рәхәт ешерге ұмтылуғына түгіл бейді. Демек мұнда іш йоқ. Демек бұ ауылыны келешек өмітсіз. Міне мен өзім нәқид дұсына бүгін Қозанға келіше шүкірша да қалдырдым. Юллар әйбәт Аллаға шүкір, тош юллар салынған еме. Ләкін анда енді йұртлар салында бір кішірейіп кіне қалған. Ғумен бұ Татарстан турында сөз бар мейміндә еме? Ғумен Татарстан турында жатыр. Бізді әлі қәлләр яқшы. Ләкін енді міне Татарстаннан шитке шыға башасыздың кән. Хәтті әдет қаланы яғында барсаң, солам түвәлі үртларға қатлық әлі бар әлі. Енді қабаттан ижатқа еліңіп қайтық. Мұзақтай, мұна, сіздің әші болан романы, сіз бейт енді оңа негізленіп, жаза фильмін түшірдігіз. Ялышмасам, заманында шушы әші болан негізінде радио спектакльда қойылған болған. Бұре есімлі. Әйе. Не үшін бір үк романнан деп айтык, екі түрлі қойылыр. Олар бір-бірсін қабатламай ма, қабатламай ма, олардың айырмасы нәрседе. Хәм не үшін мен ашылай келіп шығады? Білесі ме, мене китап, әйтік мәселе, мене китап налық, китап ол айырым бір әсер. Радио үші үшінген бұры деген әсер ол бүтіндей башқа әсер еме. Кино біздің тағын башқа түрлі әсер болып шықты. Нәрсе үшін сценарийіні Фәнис Камал язды. Ол аны өзгәртті, сюжетіні біразына бойытты деп әйтек еме, мен аңа қоршы келмедім. Міне, әйтік мәселен, біз шит авторына да алған болырайық. Шит авторының әсәрін өзгәртір үшін, аңа келішулерге қол қойдырға керек, оның біле шилешулері барға керек еме. Фәнис Камал менім олым болға шенде, бізге рәхәт болды. Яра өзгәрт, олым, нешік тілейсің, біне шуай ішәрі. Яғни, сіз артық ижады теге принципиал бәхәсілерге керіп тұрмадығыз? Йоқ, мен аңа ижады ерек бердім. Ләкен сюжет соқланмаса да, оның фикірі түп фикраның бары соқланды. Яғни, өткәннәр сені қошанда болса, қуып жетер деген фикір әйтіленді. Міне, сіздің әлі багажда тағын сценарий азырлық, фильмнар түшірлік әсерлер әлі бар ма, йоқ ма? Қойтыр юллар орау деген... Шит авторларға мүрежаға титерге тұры келер ме қошанда болса? Білесің, мен Фәнис Камалбадан бік яқшығына үшейм. Ол менің үшін бік оңайлы. Ұртақ тіл табасыз. Әйе, мен өзім тәжірияны ер қалдырға тұрышаман әреме. Әлбәтті, қой бір жүмлелерді түзетірге тұры келге әреме. Оның оша біз де ұздық. Біздің де сызғалға бітірді әреме бүтін жүмлелерін еме. Аллаға шүкір, әлі мен башқа тіге шит авторларға бірдей қалда қалдық деп айталмайым. Фәнис Камал болдыр алмасам, яны өзім де азалам. Әйтік мәселен, мене қойтыр юллар ұрау деген әсәрге, мен енді Фәніске әйттім, рахмат, мен қар сен айынды шынап тұрып, шана бошладым деп әйттім енді. Мене сіздің жаза фильмінде шоқты тонылған артистлар білен бір әттен, біздің тотар халқында биккинг тонылған, енді мәрхум Фәнзаман абай Баддал, сатирик жазушы олда ойнады. Оланда соғыш уақытында өзін құтқарған шафқат тұташын күшілеген солдат ролін башқара. Ол бұл рөлге неше риза болды? Міне бір ойлаусыз мен маған риза деп ме, әлі ойлады ма? Оланы неше кешірді? Бұл бит енді ғадигіне рөл түгіл, бұл бит тискәрі рөл бірінші шираттан, тискәрі образ. Дискәрі образ болса да, ол ұнаған образ, ол ондүй қора образ тұғыр. Ол бірешеден соғыш ветераны, еме, бүтін соғышыны ұзған ветеран. Андар әлі ол өзіне көрекшілікілі, еме,
Ләкин моның яш вакытында менә бу җибәргән шушы ялгышлыгы, менә шу җинаяте, әйме, аның бөтен нәселен кырып бетерә, әйме, кырылуга китерә дип әйтүм. Фән заман баттал бу рольгә бик сөенеп риза булды. Без бик нык эзләдек менә шушы рольне башкарырдай. Ул фән заман баттал бит әле яхшы язучы гына түгел, яхшы актер да икән әле. Аның бер интервьюсында безгә булай дип әйтте. Фәнис Камалга. Фәнис, энем, мин бит ғүмірім бойы актер болырға хиялланған кіші дейді. Кинода ойнарға хиялланған кіші дейді. Менім тұрмышым, менім хиялым нихаят тұрмышқа ашты дейді ол. Ләкин мені қызғанышқа қаршы, ол көрді фильмді, тулайымда көрді ол. Ләкин мені сәхнеде Родина кинотеатрында томашашылар білен бірге оны сүйініп қарарға язмады. Мені мен өзім Захит Абе шақты еллар телевинеда ішлеу тәжірбемден шығып, шуна айталам. Фильм түшіру, кино түшіру ол біріншіден бик мәшәкәтлі, хәм екіншіден бик зұр мадды шығымлар сұрай тұрған іш, әйбір. Бұ үшке сіз нешік алындығыз? Сіз ұйладығыз мы бұ хақта? Хәм әлі ол сізге, аңлауымша, өзінің дивидендларын кетірі башламағандыр? Мені мен сізге айттым, хатынның айтқан сөздерін, деймі? Жүлер болмасаң, мен сені ярата алмасыйым, деймі? Әгер де біз жүйлер болмасақ, Мәхмуд фильм қадар Мәхмуд фильмді үйіштіруға алынмаған болырық. Біз мен әші Мәхмуд фильмді үйіштірір алдыңдан біздің қолда бір нәрсе жоқ еді. Біздің қиялғына бар еді. Біз Санкт-Петербургқа бардық, Лен фильмдерде, анда әші бөлмелерде қорап жүрген декорацияларын, андағы бүтін жиһаздарын еме. Біз Мәскеуде болдық еме. Ниндегіне кибеттерде болмадық. Һәм мен шок қаттым. Мәскеуде болсын, Қазанда болсын, Санкт-Петербургта болсын. Кино түшірі үшін біздің бір нәрсе де жоқ. Міне бір нәрсе де жоқ. Демек ки, бізге нәрсе шәрәт тура келді. Бізге жиһаздарының көпшілігін Америкадан, Испаниядан, Хиндистаннан, анда Болливуд енді өзіңіз білесіз, кино өскен. Шуннан қайтартырады. Қой бір нәрсе біздің Қытайдан қайтып кірді ме? Мен шулай әкірендеп біздің жиһаздар жиылды, еме. Соңынан енді әкірмеп, міне, Ломбард фильмін түшірдік деп айттым. Біздің Ломбард фильмінде біргене профессионал артиста, хатта сөйлеуші білмей тұрған кішілер қатнашты, еме? Біздің ол түшірген фильм 4 сағатлығы, еме? 4 сағатны қысқарта-қысқарта, біз 1 сағатқа қалдырдық. Лекен оның міне бүтін қызығы нәрседе, біз бүтінлей оны білмеген кішілер білен фильм түшірдік. Әміне екінші фильм енді біздің. Шыннан да комил фильм. Мен оны шын көңілден тігі өзімді яратып қабыл еттім. Міне ол шыннан да шеф фильм, оны қорықта яратып қабыл етті. Родина кинотеатрында томашашылар тында олмеші, кірфектерін де сілкетмеші қорап отырлар. Кино тамамынан соң бүтін үсі аяқ өре басып, қол шаптылар, алқышларға көнділер. Әгер де ол нашар фильм болған болса, олар фильм барышында, сеанс барышында яны ярдсы, я бүтін үші шығып қашқан болар еме. Біздің фильм ол күннәріне зор оңыш қазанды деп санаймын мен. Мен башта ырғылып утқа кірем, аннан соң шығу юлларын іздей башлаймын. Бұл сіздің айтқан сөздеріңіз. Яғни сіз нендей да болса ішке тұтыныр алдыңнан әлі оның ауырлықлары турында ойламайсыз. Ол ішке енді нешіктер міне барып кіресіз. Шуннан сізе башлағаш енді проблемадан шығу юлларын іздейсіз. Әйе. Бұл сіздің характер ма? Әйе. Мен Фәнис Камалға былай дедім. Мінен ішер біз енді, міне мұнда ауырлықлар бола бейді, міне мұнда башта біз ұтқа кірік, соңынан шығу елін іздер біз деп. Ол мені ұрыққан сөзім. Міне әйтік мәселен, жоза фильмін түшіргенде, мұнда бейді енді ол наркоман жігіт өзінің отасын бұға, болған ота ролін мен башқарам. Мені үстіріп, енді міне қораңғы түшіп, міне қораңғы түшіп, әр біз бейді қызыл болшыққа шумы, бүтініміз бұялы бітті беймі, машиналарын үстіре бауып кіріп, көпмі қызмет қойдық, камераларын басырып қойдық. И бізге етелер, бір-екі минуттан бізге енді сұңғылашақ, анар етеге қолашақ. Мен әйттім, әйдә чүра башыз, шыннан соң мені үстіре бауып кеттілер, мен жігіттілер, сіз мені қоя шымдарасыз, соңынан қарарбыз енді Захит абай дейділер, мені 2 метр биіктіктен бұзлы көлге шымдырдылар. Әгер де мен қазір жігіттер барығыз енді түпті қорағызанда ағаштылар тұрпайып тұрмайманда мені білен нәрсе болады деп қорқып тұрған болсам, біз бик көпке сұңға қолады дегендер. Шымдырдылар, әйе, мен соғысына кеттім. Мен енді заманда моржылар арасында қатынасқан кіші бұзды соны мен яратамын.
су астына киттім да мен, шынан соң бүтін киімдер бұталып біткен бетінде. Шында су астында шишенеп енді, қолларын етіп болмай сілкіп. Шишенеп, киімдерін салып, бүкі көбік келіп шықтым енді. Шының ішінде мен бұл ролінді өзім алдым, шынки башқа бір кішіні ұрғытсаң, оны я башынан ғана сипап тұрға керек, қорықма, біз сені құтқарамыз, міне, біз бау білен сені үстіреп шығарамыз деп айтып тұрға керек ме. Міне шы ролінді шының ішін мен өзіме оларға тұру келді. Шулай да, Захит абай, сіз менің сұрауға жауап беріп бітірмедіңіз. Фильм түсіру, сізге әлі ол өзінің әжірін кетірді ме, жоқ ма? Жоқ, бірінші кетіре алмады. Әне кетіре алмай шақта. Шуның кетіре алмай шағын біле тұрып, сіз нәрсе үшін үшлейсіз аны? Күңгіл халеттім ол сізге. Ол сізге рахатлік бере ме? Әлі сіз мұна татар киносы өсерге тиіш деген ендер бір шындай үндеме білен олға барасыз ма? Біз келешек үшін түшіреміз. Міне келешек үшін, келешек буын үшін. Міне бүгін, мәселен, ол біздің, оны бүгін де қоры, міне бізде кинопрокат системасы жоқ. Қой сығына районға бармағыз сіз еме, анда кинопрокат еме, тат кино деп отырған еме, ол әне соғыс жылдарында, соғыстан соңғы жылдарда жүргендер бітеді, киномеханиктер. Ковровис мотоциклына отланып еме, районнан бошталалар дейді, кассетіне енді мен, шында барып қоялар дейді еме. Міне нақ шынды рәуіште қар тат кино, кино қойы бері, районнар бойлап. Шул рәуішінші кинопрокат алып бару, әбнейдер оқшашау тұрда сөз алып барған кен. Міне ол мәселе де бізің Кукмара районда, Аллаға шүкір кинотеатр ашылды. Міне кинотеатрда қайыр еме, міне бұл кинотеатрда. Біздің фильмдарда көрсетілешек, бошқа фильмдарда көрсетілер Алла құса еме. Бізге тотар киносын әлі шүрігіне жетмей, оны... Пропагандалау. Пропагандалау үші еме, әр бір районда тулы қонлы кинотеатр болырға тиеш. Міне шолай шегенде біз фильмді олға, тотар киносын олға жібер алабыз, еме? Әйткенімше, әліге біздің бұл фильмға, міне, бар бітәлі әкиет, еме? Солдат, нені тишкі шәпәні тұтып тұрайынды, жин оны тұтырға, шайтан оны тұтырға тиш. Ол құмны сола да сола, сола да сола, еме? Міне, тишкі шәпә, тишкі шәпәден құм дігіндегіне оғып шып тұрай, еме? Міне, кино түшіру ол бүгінгі күнде, міне біздің үшін, міне шу шлепені қатырлады. Ләкін біз аңағына қорап үшін күлікке берілмейміз, біздің проектлар бі көп, әйткен шәмінде қойтырлы юллар ұрау деген бес серилі фиқары фильм шүргізіден әбіземе. Анар әлі менім тағын бір әсер бар бейді, ол Қозанның олының 6 күні сөйлетіленген. Ол Қолқанлы Иділ деп атала. Заманында Фейіз Үлкөрінәй, бізді шынды Фейіз Үлкөрінәй деген зұр шәқіс бар еге. Ол Иділ журналының бош мұқарайды болып шәдейме. Ол Зүлфатқа кемге үл көрсеткен кіші, заманда қатыр істелевенде бірге шығыш жасадылар әйме. Міне, бір оқыны Фейіз Үлкөрінәй мені шақырып алда, Зохит әнім, міне мен сенға сейфтан, міне шушы қайғазды берем, шушы қайғаздарды. Міне мұнда Қозан патшалығы, ол вақытта Қозан хандығы деймегенлер екен. Оны, міне, соңғы шырладағына Қозан хандығы деп атып ашағына. Ол шул шырда да Қозан патшалығы деп аталған. Шушы Қозан патшалығын шырындағы хәрби терминларыны мен сенің қолыңа тұттырам дейді. Біреуге де берме дейді. Мен сенің Қозанның олыңына бағышланға бір әсер язуыңны тілім дейді. Әм мен ол әсерні яздым. Міне шушы әсер бойынша біз фильм түсірешекпіз. Міне шушы әсер бойынша заман ол радионың Татарстан радиосының алтын фондында соққана, анда матурғына бір радио спектакльді әшіленген еді. Берсін Құдай, Захит абай, сізіне бүгін ең қорқытқан айбар нәрсе? Мені ең бұршыған нәрсе ол міне әлігі де бояғы тілінің бек ауыр халде болуы. Мектеплерінің, міне тотар тілі әдебиет оқушылары, қазір ойлайлардыр, нек барды менде мен анда ғұмырымды әрәм етіп фәлән ел оқыдым екен деп. Солай деп айтушылар болды, міне неге оқыдым мен олай болғаш еме? Бізге тотар тілін дәулет тілі дәрежесіне көтеру үшін бик нық іштерге керек, дәулет дәрежесінде. Біз мен анда шешіп отырып қана тотар мектеп, софт тотар мектеплерінде аша алмаймыз еме? Софт тотар мектеплерін бұлдыра алмаймыз. Әйтик, мәселен, міне біздің Кукмара райондағы бірінші мектепнігін алайық еме? Мен софт тотар мәктәбінде оқыған кіші. Бүтін фәннәрді мен тотарша оқыған кіші, еме тотар тілінде. Ләкин анда қазір тотар тілі мәдебиетігіне тотарша оқытыла. Міне мен ол мәктәпке өпкәләсіндер,
Упкелемесіндер, мен ол мектепке кіргенім де ек, мен оны ура бұзам. Әйтірсің де, мене уги она олған менің мене шушы мектебім деймі, яулап олған мене шын деймі. Заманында бит мене ол мектепіне Хайруллин деген біздің нибары ұқытушейімі, ол вафат болды, тұфырағы жинер болсын. Заманда Табеевқа кіріп, соқлап қолған шушы тотар мектеп, бұ донлықлы мектеп, өзінің боқшалары білен, өзінің тотар тілі, тотар мектебі болған бәқітлі мектеп бұ. Мене шундай мектептерімізге соқларға керек, өршетерге керек. Мене шулай болғанда біз тотар тілін соқлап қала аламыз. Захит абай, Аллаһы тағала қоршына келіп бассаңыз, сіз маған нәрсе деп айтар едіңіз? Біріншіден мен Аллаһы тағала қоршына келіп болса олашағымызға ышанмаймын. Чүнки Аллаһы тағала янына келіп босар үшін оның үшін бик тәқуа, еме, бик дұрыс яшаған кіші болуға керек бітейін ме? Біздің бұл жәмғиетте дұрыс, бик дұрыс кіші болып яшап болмай. Шулай да? Мүмкін түгіл. Шулай да, мене, мен шулай да деп сөйлеушім бір қашанда. Мен шулай да деген сөзге ышанмаймын, еме? Мене Аллаһы тағала құзырына басқаш, неде фикір келе, шонда меннан... Шонда ғана белгілі болашам. Әйе. Ләкин, мене, мен шулай да деген деп фикір үйрте алмаймын бір нәрсені. Захит абай, қиметлі фикірлеріңіз үшін рахмат сізге. Сіздің яңадан яңа фильмдеріңізді, сіздің яңадан яңа рөлдеріңізді көруге насип етсін. Тамашашыларымыз, біздің тотар халқы, оларны келешек буындарда да қарарлық біздің өз тілдерінде сөйлеше тұрған халқымыз болсын. Бірге болайық. Рахмет. Өзіңізді оңышлар тілеп қалам.